Сақа, пелет және рипус Петропавл балық питомнегінде 108 миллион уылдырық жетілу сатысынан өтуде. Шабаққа айналу кезең алдындағы су жануарлары алдағы сәуірде өңірдегі өзен көлдерге жіберілмек. Алтайға созылатын маңызды процеспен арна тілшісі Бердімұрат Баймұқан танысып қайтты. Қазір цехта сынап бағанасы плюс 4 градусты көрсетіп тұр. Ал шын ішіндегі судың температурасы тіпті төмен. Көрсеткіш 1 градусты құрайды. Мұндай жағдай уылдырықтардың дамуына мүмкіншілік береді екен. Оның себебін питомник өкілдері түсіндірді. Сөздерінше дер нәсілдер салқын температурада жақсы жетіледі. Бірақ күтімді ұмытпау қажет. Мысалы, инкубаторлардағы тіршілік көзін тұрақты түрде ауыстырып отыру керек. Бүгінде мұндағы уылдырықтар даму сатысының 3-ші кезеңін өтті. Қазір мен сіздерге оны көрсетем. Былай мысалы. Жалқы түсіріп, анықтап, мына шыныға үңілетін болсақ, әр уылдырықтан қара нүкте байқаймыз. Яғни ол оның көздері. Ал бір айдан кейін олардың омыртқасы мен ішкі құрылысы пайда болып, қауыздан жарылып шығады. Кейін құрыққа құсайтын кішкентай шабақтар балық болып дами бастайды. Вейс деп аталатын аппараттың ішіне 1 миллионға жуық уылдырық сияды. Бүгінде мұндағы қондырғыларда жалпы саны 108 миллионға жуық тіршілік иесі бар. Олар 6 айдың ішінде балықтарға айналады. Өсіп өнгеннен кейін басым бөлігі Сергеевка мен Петропавл су қоймаларына жіберіледі. Это у нас сик, рипус, пелить. Біз балықтың сақа, пелец пен рипус деп аталатын түрлерін өсіріп жатырмыз. Биылғы мемлекеттік тапсырыс 35 миллионды құрайды. Бұл мақсатқа республикалық бюджеттен 53 миллион теңге бөлінді. Уылдырықтарды жасанды түрде жетілдіру арқылы көп балық алуға мүмкіндік бар. Табиғатта бұл процесс әлде қайда баяу болады. Уылдырық өсіру оңай шаруа емес. Аппарат ішіндегі тіршілік иелері күні-түні күтімді қажет етеді. Қанша күш жұмсалса да дер нәсілдердің 70% ғана өсіп өнеді екен. Бердімұрат Баймұқан, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.